Бәбісектің айдары қалай пайда болған? Көкек Сүлейменнің көп қызметіне жарапты. Пайғамбар оны қайда барса да қасынан бір елі тастамайды екен. Жорыққа шыққанда көкек әскердің алдында ұшып жүреді. Жапан түз шөл далада келе жатқанда көкек су бар жерге қонады екен. Оның арқасында Сүлейменнің әскері шөл азабын тартпапты. Саба патшалығына барып, Балқыс ханшаның сұлу дидарын көргенде сол екен. Оған Сүлейменнің хатын жеткізіп, арада дәнекері болады. Құстың риясыз қызметіне риза болған Сүлеймен, сен менің көктегі қол қанатым болдың. Шөлде де құдықтың көзін табатын қырағы қасиетің бар. Көкейдегі ойды айтқызбай түсінетін сұңғыласың. Елшілік міндетті де адал атқардың. Кейінгі ұрпақ сенің пайғамбардың сенімді қолғанаты болғаныңды білсін. Саған ризамын. Бұдан бұлай жақсылықтың жаршысы, ізгіліктің есігі бол. Сенің есімің бүгіннен бастап бап болсын. Самғар көгің тарылмасын, басыңнан бағарылмасын деп басынан сипапты. Содан көкектің төбесіне патшаның тәжіне ұқсайтын айдар өсіп шығыпты. Осыдан бастап ел жұрт оны бап есік, кейін келе бабесік, бәбесік, бәбісек деп атап кетіпті.